Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен танысып алыңыздар. Қаламгерлердің төл мерекесіне орай мәдениет министрлігі ұйымдастырған мемлекеттік тіл және бұқаралық ақпарат құралдары атты республикалық байқауда арнамыздың тілшісі Алмас Мұсабеков бас бәйгені иеленді. Бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлерінің кәсіби мерекесі қарсаңында облыс әкімінің алтын сұңқар сыйлығы тағы да арнамыздың тілшісіне бұйырды. Мамандар ораза ұстайтын жандарды дұрыс ауқаттануға шақырады. Кейбір адамдар тамақтану ережесін сақтамағандықтан асқазан ауруына шалдығуы мүмкін. Қаламгерлердің төл мерекесіне орай мемлекеттік тіл және бұқаралық ақпарат құралдары атты республикалық байқауда мәдениет министрлігі ұйымдастырды. 200-ден аса жұмыстар қабылданған конкурсқа Қазақстанның түкпір-түкпірінен келген 4-ші билік өкілдері қатысты. Бар жоғы 4 номинация бойынша сайысқа түскен жүйріктердің арасында бірінші орында бірінші Қарағанды телеарнасының тілшісі Алмас Мұсабеков иеленді. Жоғарыда аталған жүлдегерлер өз иегерлерін тапты. Үздік баспасөз материалы номинациясы бойынша Арқа Ақшамы газетінің жауапты хатшысы Құлындай Мұнай жеңімпаз деп танылса, үздік телеарна бағдарламасы аталымында арнамыздың тілшісі Алмаз Мұсабеков те бас жүлдені алды. Ал радио және сайт номинациясында Қасым KZ сайт порталының бас редакторы Ерболат Қуатбек үздіктер қатарына енді. Үздік телеарна бағдарламасының жүлдегері Алмаз Дарханұлы мемлекеттік тілдің жанашыры ретінде бірнеше авторлық материалдарын жасап үлгерген. Соның бірі тілтану ақпараттық танымдық бағдарламасы халықтың көңілінен шықты. Ол бұл жетістікті өз кәсібіне деген адалдылығының арқасында алдым дейді. Енді еңбегін еленіп жұмысын бағаланып жатса кімге де қуаныш сыйлайтын анық дегенмен, осы тіл мәселесін көтеріп жүрген кім қайсысы болмасын, қай тілші болмасын, ол әрине мадақ пен мансап үшін емес, туған тілдің тағдырына алаңдағандықтан және де ана тілінің абыройы үшін қызмет атқарып жүр деп ойлаймын өз басым. Қалама қарымды тілшілердің төл мерекесі қарсаңында өткізіліп жатқан салтанатты жиын аймақ басшысының алтын сұңқар сыйлығымен жалғасын тапты. Бұл сайыста да бірінші Қарағанды телеарнасының тілшілері де жүлдесіз қалмады. Аймас Ағатай, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлерінің кәсіби мерекесі қарсаңында облыс әкімінің алтын сұңқар сыйлығының иегерлері анықталды. Жылдың үздік қызметкері атағы үшін облысымызда жұмыс істейтін 190 ақпарат құралының өкілдері қатысқан көрінеді. Бәйге 11 номинация бойынша тағайындалды. Бұл жарыста да бірінші Қарағанды телеарнасының қанжығасына жүлде ілінді. Бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлерінің мерекесі қарсаңында дәстүрлі түрде табысталатын облыс әкімінің сыйлығын тілшілер қауымы асыға күтетін анық. Себебі бұл күні ақпарат айдынында қалам тербеген журналистердің үздік анықталады. Жыл бойы атқарылған жұмыстың үздік нәтижесі алтын сұңқар. Сол сыйлықты биыл бірінші болып, бірінші Қарағанды телеарнасының тілшісі Сергей Высоков иеленді. Жеңімпаз болып. Аха. Жеңімпаз болып. Сейчас был такой сердечный приступ. Высоков! Сергей Высоков өз мамандығына адалдық аталымы бойынша марапат иеленді. Және еленуі заңды да. Сергей Артемович ақпараттық құралдар қызметінде 40 жыл қызмет етіп келеді. Өз мамандығының кәсіби шебер атанған тілші Қарағанды аймағының барлық тыныс-тіршілігін жеткізіп, өзекті мәселелерді көпшілікке көрсете білді. Это большое счастье, когда ты выбрал ту самую профессию, которая тебе помогала и которая тебе нужна всю жизнь. Когда тебе не стыдно за свою профессию, когда ты востребован в своей профессии. Наверное, это самое главное. Ну и думаю, что вот это не первая и не последняя премия первого Карагандинского, потому что коллектив мощный, юный, творческий. Так что всех благ и огромное спасибо первому Карагандинскому за то, что он в меня верит. Алтын сұңқар иеленген жеңімпаздарға облыс әкімі тағайындаған 250 мың теңге көлеміндегі сыйақы берілді. Аймақ басшысы да бұл күні бұқаралық ақпарат қызметкерлерінің ортасында болды. Журналистер қауымын атаулы мерекемен құттықтаған Нұрмұхамбет Әбдібеков 4-ші билік өкілдерін қараша халықтың сенімді қорғаушысы, өзекті мәселелердің жаршысы екендігін айтты. Біз жұмысымызда күнделікте сіздердің осы бізге жеткізіп отырған ақпараттарыңызды біз қарап отырып, өзіміз жұмыстарымызды да түзетеміз, қараймыз,
мына істеліп жатқан жұмыс мысалы халыққа қай жағынан тиіп жатыр, жақсы жағынан ба, бірақ қиыншылық туғызып жатыр ма дегендей, оны білетін тек қана сіздердің жұмыстарыңыздың арқасында. Көпшіліктің күткені байқаудың бас жүлдесі болды. Биылғы бас бәйге мен 1 миллион теңге көлеміндегі сыйақыны облыстық Орталық Қазақстан газетінің бас редакторы Мағауия Сембай иеленді. Жеңімпазға облыс әкімі Алтын Сұңқармен бірге ақшалай марапат сертификатын табыс етті. Алмас Мұсабек, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тамақтану институтының мамандары ораза ұстайтын жандарды дұрыс ауқаттануға шақырады. Өткені зиянынан пайдасы көп болғанымен кейбір азаматтар қажетсіз астардың кесірінен асқазандарын құртып алатын көрінеді. Қарағандылық Талғатбек Оспанов 10 жылдан бері ораза ұстап келеді. Аузын тек құрма және салқын сумен ашады екен. Жаратқанға құлшылықты парыз ететін азамат 29 күн бойы тұтқан оразада Алланың өзі жәрдем береді дейді. Бұл жерде ешқандай пайдасынан басқа зияны жоқ. Бұл 2 литр су болама сізге иншаллах таңертең кешке дейін кешке қанша ішсеңіз де болады иншаллах. Бұл жерде ағзаға ешқандай пайдасы болмаса зияны жоқ. Ал тамақтану институтының өкілдері бір тәуліктің 6 сағатында ғана тоқ жүретін аузы бекітулі азаматтарға газдалған судан аулақ болуға кеңес береді. Адам ағзасы күніне 2 литр суға жететеді деген мамандар арнайы тағамдар тізімінде ұсынып отыр. Ораза кезінде мамандар жеміс, көкөніс, ет, құс еті, балық, нан, дәнді дақыл және сүт өнімдерін жеуге кеңес береді. Сонымен бірге осы топтардағы азық-түліктен бір-бірден алып тағамдарды үйлестірген жөн. Бұл уақытта осы айда қандай тағамдарды жеген пайдаланған дұрыс? Біріншіден ол талшықтары мол көкөністер мен жемістер болу керек. Неліктен? Өткені олардың құрамындағы талшықтар асқазанға түскеннен кейін тойымдылық сезім береді. Сонымен бірге мамандар ауыз бекіткендерді майлы калориясы көп астардан да бас тартуын сұрайды. 29 күнге созылатын ораза кезінде асқазанда жеңіл қорытылатын тағамдарды жеген абзал дейді. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Галвин А классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Қоғамдық көлік тасымалы да сын қалды. Жол жүру ақысының көтерілгеніне біраз уақыт өтсе де автобустардың жұмысы сын көтермейтін жағдайда. Қалашылық жолдарда жүргізушілер бір-бірімен жарысатындар былай тұрсын, енді кондукторлар форма киюден қалған. Оның үстіне жолаушыларға жолақы билетінің толықтай таратылмай, аялдамаларды да хабарламайтын көрінеді. Бірақ келеңсіздіктермен қатар жақсы динамикалық көрсеткіштер де бар. Бұл туралы қалалық мәслихаттың кезекті сессия отырысында мәлім болды. Сессияның кезекті отырысына қоғам қайраткерлері мен тәртіп сақшылары, прокурорлар мен тасымалдаушылар шақырылды. Қалалық көлік тасымалының жағдайы туралы Арман Жұмекенов қысқаша мәлімет беріп өтті. Оның айтуынша, айтылған сындардан қорытынды шығарғандар да бар. Мәселен, желге шығатын қоғамдық көліктер саны артқан, оның үстіне GPS датчиктер де орнатылыпты. Желге шығатын көліктердің де арақашықтық уақыты дұрысталған. Бүгінгі таңда датчиктердің көмегімен тексеріс құралдарынан кейін көліктің қай жерде кетіп бара жатқандығын анықтауға мүмкіндік туған. Әйтсе де кемшіліктер де жоқ емес. Жүргізушілер мен кондукторлар да біркелкі форманың болмауынан бастап, күнделікті жоспарды орындауға асыққандардың жол жүру ережесін бұзушылықтары да бар. Жыл басынан бері автопарк басшылығына жол жүру ережелерін қадағалау туралы 45 өтініш шағымдар келіп түскен. Бұл шағымдар қалалық мәслихат депутаттары жүрген жұмыстардың нәтижесінде белгілі болды. Көптеген жекеменшік кәсіпкерлер жүргізушілермен және кондукторлармен еңбек шартын орындамайды, салық төлеуден жалтарады. Қоғамдық көліктердегі ереже бұзушылықтың барлығы осыдан келіп туындайды.
Барлық тасымалдаушылар арасында жол ережесін бұзу жиі кездесетін құбылысқа айналған. Әсіресе үшінші автопарк қызметкерлері ережені жиі бұзады. Бұл тәртіп сақшылары мен прокурорлар жүргізген тексеріс нәтижесінде анықталып отыр. Бірақ ережені сақтамауда нөмір 2-ші, 5-ші автопарктер мен Рейс жекеменшік құрылымы және Манас жекеменшік кәсіпорындарының жұмысшылары да бар. Аялдамалардағы жолаушыларға бірінші болып қызмет көрсету мақсатында жылдамдықты арттыратындары жасырын емес. Баса назары аударар жайт кіші елді мекендер бағытына қатынайтын көліктер. Қоғамдық көлік қатынасы қызмет етпейтін қаланың шеткі аудандарында тұратын тұрғындар үшін жағдай жасау керектігін халық қалаулылары бірнеше жыл қатарынан айтып келеді. Поселок Курьяновки микрорайон. Ульяновка елді мекені, Кеншілер ықшам ауданы, Узинка, Ескі Тихоновка, Жыбей және тағы басқалары. Бұл аудандарға көлік аз қатынайды. Сондықтар адамдар аялдамада сағаттап тосып тұрады. Осыдан кейін олар әкімшілікке шағым түсіреді. Алдағы уақытта бұл мәселе талқыға салынып, шешімін табатын болады. Жүргізілген тексерістер барысында бұзылған автобустарды эксплуатациялау нәтижесі де көрсетілді. Ал депутаттар өз кезегінде автопарк басшылығын бұл мәселеге бейжай қарамауға шақырды. Тіпті жаңа автобус парктерінің құрылуы мүмкін деген ой айтылды. На бензин тоже, на все запчасти цены упали. Почему не создаются рыночные отношения? Почему не создаются, допустим, новые автопарки, которые бы конкурировали и тем самым убирали бы все вопросы, которые сейчас... Әйтсе де жаңа муниципалды автопарктерді құру шенеуніктердің ойында бар, бірақ бар мәселе тағы да қаржы жағдайына тіреледі. Оның үстіне қаланың автобус қатынамайтын шеткі аудандарына жаңа маршруттардың кестелік жұмыстары пысықталуда. Халық қалаулылары қоғамдық көлік қатынамайтын көшелер бойында Халқалаулылары қоғамдық көлік қатынамайтын көшелер бойынша автобус немесе маршрут жүргізуге ұсыныс жасады. Мәселен, Пришахтинске қатынайтын көліктер жол айырығы арқылы жүруге міндетті емес. Олардың кейбіреулерін шахта арқылы айналма жолмен жүру кестесін ұсынды. Осыған байланысты бұл ұсыныстардың арасында Майлдық елді мекеніндегі жол кестесі кірді және қаладағы кейбір маршруттарды Бұқар Жырау көшесінен алып, оларды Ерубаев және Жауынгер интернационалистер көшесімен жүруге ұсыныстар айтылды. Ал қоғамдық көлік қызметкерлерінің арнайы киімдерін үнемі киіп жүруге міндеттеді. Депутаттық корпус ұсынған тағы бір сауал машиналардағы дыбыстық дабыл белгісіне бағытталды. Бұл әсіресе жол полициясы қызметкерлеріне қатысты айтылды. Құлаққа жағымсыз дабылдық белгінің орнына қатты әсер етпейтін басқа дабыл қойылса игі еді дейді. Меруерт Балкиева, Олжас Қаббасов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Көксун кентінің әйелдер түрмесінде бүгін ашық есік күні өтті. Жазасын өтеушілерді сыртқа шығармаса да ата-аналар мен туған туыстарына қауышуға мүмкіндік берілді. Әдеттегідей сотталған қыз-келіншектер жақындарын концерттік бағдарламамен қарсы алды. Сонымен қатар жиналғандар бірге дәм татып жиынның соңы салтанатты дастарханмен аяқталды. Жазасын өтеп жатқан өмірде шалыс басқан нәзік жандылардың туыстарымен жүрек сыздатарлық бұл кездесуіне біздің тілшіміз де барып қайтты. Бүгін АК 159-9 әйелдер түрмесінде көптен күткен қуанышты күн, мекемеде ашық есік күні. Ата-аналар, туған туыс және сотталғандар бұл сәтті бір жыл күтті. Себебі темір тордың ар жағында отырғандармен қауышу мүмкіндігі күнде беріле бермейді. Сағынышпен қауышқан сотталғандар мен олардың туыстарының жүзінде қуаныштың көз жасы. Түрменің ішіне кірмес бұрын сотталғандардың жақындары қатан тексерістен өтті. Содан соң созылған минуттар. Міне есікте ашылып, әркім өзі жақындарымен құшақтасып көрісті. Көздері жасқа толып, мауқын басты. Өз сезімдерін бас бостандығынан айырылған 30 жасар Зарина Дарбазанова да жасыра алмады. Оны көруге ағасы мен әпкесі сонау Астанадан келген. Бірақ Заринаның көңілі орнында емес. Келіншектің өзегін өртеген балаларына деген сағыныш. Төрт құлыншағым үйде дейді жазасын өтеуші. Ең кенжесі 5 жаста болса, тұңғыш баласы 12-де. Әрине, түрмеде тәртіп біліп, бәрі өзгеше. Алғашында үйренісу қиын болды, бірақ түрме әкімшілігінің көмегімен және ата-анамыздың қолдауымен бекем болып бәріне үйреніп келеміз. Ал Заринаның ағасы бүгінгі ұйымдастырылған шара мен сотталғандардың өнеріне таң қалғанын жасырмайды. Айтуынша бұл жерге бірінші рет келуі. Бірақ түрме әкімшілігінің жылы қабақтары қуантады дейді азамат. Болашақта қарындасының тәртібімен өзі айналысып, енді шалыс қадам жасамайды деп сендірді. Спасибо организаторам. Түрме әкімшілігі мен жұмыскерлеріне алғысымды білдіргім келеді. Осындай кездесу ұйымдастыру біз үшін өте маңызды. Ал сотталған жандардың ата-аналарына тек шыдамдылық тілеймін.
Темір тордың әр жағында отырған нәзік жандар өз жақындарына мерекелік бағдарлама сыйлады. Біреуі ән айтса, енді біреуі биімен тербетті. Ал түрме қызметкерлерінің айтуы бойынша, бұл жерде келіншектер тек жазасын өтеп қана қоймай, білім де алып, мамандық иесі болып шығады. Тіпті өздерінің тігін цехтары да бар екен. Онда тапсырыс бойынша әртүрлі киім тігіледі. Қандай жағдай болса да, адам жақындармен кездесіп тұруы керек, тіпті өз балаларымен де. Әсіресе бұл осында отырған әйелдер қауымы үшін өте маңызды. Отбасының жылуын сезінген олар өмірге деген талпынысын жоғалтпайды. Жыл сайын ашық есік күні түрмеге көптеген адам келеді. Бұл кездесулер сотталғандарға бостандықтың және отбасының қаншалықты қымбат екенін сезінуге көмектеседі, дейді түрме әкімшілігі. Ендігі жоспардағы шара 1 шілде күні жазасын өтеушілер арасында спартакиада өткізу. Айым Амрина, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1 Қарағанды телеарнасы. Сұлулық әлемді құтқарады. Осылай деп ұрандатқан нәзік жанды тәртіп сақшылар бүгін қылмыстық атқару жүйесінің аруы байқауы ұйымдастырылды. АК-159-7 мекемесінде өткен бұл сайысқа облысымыздың 12 түзеу мекемесінің белсенді қыз-келіншектері қатысты. Арулардың мақсаты бұрымды полицейлердің мәртебесін көтеріп, қиындыға мол жұмыста да сұлулық пен парасаттыға таралып жүруге болатындығын дәлелдеу. Әдемілік үшін тартыс барысын біздің тілшіміз бақылап қайтты. Горжусь я тем, что я курсант, курсантской жизни много таен. Испан биінің жүрек тербетерлік әуенімен бүгін 6-шы отай әділ қазылар алқасымен көрерменді таң қалдырды. 21 жастағы қыз арулар байқауына алғашқа түсуі. Полиция қатарында қызмет етуге ағаларының үлгісімен бел буған алтын бүгінде АК-159-да 11 мекемесінің кадр бөлімінде жұмыс істеп жүр. Байқауда жеңіске жетем деп бел буған ару қарсыластарына да сәттілік тіледі. Басқа қызметкерлерге тек сәттілік тілеймін барлықтарына. Алтыннан басқа бұл сайысқа облысымыздың 12 қылмыстық атқару жүйесінің 11 аруы қатысты. Олардың арасында әртүрлі мамандық иелері бар. Әділ қазыларды өз өнерімен таң қалдыру үшін қыздар әртүрлі нөмірлер көрсетуге тырысты. Кейбіреулері тіпті өздерін таныстырмақ болып рэп та оқыды. Бірақ көңілінің толқуын жасыра алмаған Мадина арасында сөздерін ұмытып та қалды. Моя работа опасна и страшна. Дүбірлі додада біреуі би билесе, басқасы ән айтты. Қиял ұшқырына берілген кейбір қатысушылар тіпті сахналық қойылымда ұйымдастырды. Полиция қатарында біздің ару қыз келіншектердің жүргені өте көп бізде. Міне осы ару қыз келіншектер арасында бүгін хан жаруы байқауы өткізіледі. Және сонымен қатар Қазақ полициясы күні құрметінде мерекесімен бәрімізді байқау қатысушыларының талабы мен дайындығы зор болды. Әрбіреуі қайталанбас бейне сомдап, көрермендерге жағымды әсер қалдыруға тырысты. Ал қаж аруы номинациясының иегерін әділ қазылар алқасы анықтамақ. Айым Амрина, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1 Қарағанды телеарнасы. Жеткіншектердің таланттарын барша жұртшылық назарына ұсынатын Дельфи ойындарын жыл сайын атап өту дәстүрге айналған. Байқауда облыстық кезеңнен сүрінбей өткен өнерпаздардың аттары мәлім болды. Енді республика көлемінде бақ сынайтын облысымыздың жастары өз өнерлерін келесі кезеңге шыңдап, талмай еңбектенбек. Елімізде 11-ші рет өткізіліп жатқан Дельфи ойындарының қорытындысы өзінің жеңімпазын анықтады. Енді 100-ден жүйрік суырылып шыққан өнерпаз республикалық байқауға жолдама алды. Бұл жерде біз енді 1-ші орын беріп жатқанымыз ыңғайсыз болар деп жолдама беріп отырмыз. Путевка на республиканский конкурс. 150-ден астам қатысушылар өзара екі топқа бөлініп сайысты. Оның бірі 10 жастан 14 жас аралығында, екінші топ 15-ден 21 жасқа дейінгілерді қамтиды. Байқаудың соңында 15 номинацияның иегерлері марапатталды. Ең үздік дегендердің аттары аталынып, көпшілікке танылды. Кішкентайынан бері киелі домбырасын қолынан тастамаған әйгерім республикалық сайысқа жолдама алды. Мен орындайтын күйім Динаның күйі жігеп. Болашақтағы арманым үлкен домбырашы болу, күймен 10 жасынан бастап айналысам. Аталмыш шараны Кеншілер шаһарында өткізуді қолға алған жастар ісі жөніндегі басқарманың басшысы, облысымыздың іріктеліп шыққан жас таланттар енді республикада талай шыңдарға жететініне сенімді. Жеңіп шыққандарымыз осы Шымкент қаласында өтетін республикалық үлкен бәйгеге баратын болады. Былтырдың өзінде біз Орал қаласынан барып 3-6 медаль, бас аяқ 9 медаль алып келген болатын. Биыл да осы нағыз
өнерпаздарымыз осы Шымкент өтетін республикалық байқауда үлкен жүлделі орын алады деген сенімдеміз. Оңтүстік Қазақстанда өтетін республика көлеміндегі байқауға шамалы уақыт қалды. Осы аралықта сайыскерлер біраз шыңдалып, қаламыздың намысын қорғайтын болады. Айман Сағатай, Славек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермен, барша бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерін кәсіби мерекелерімен құттықтай отыра бүгінгі жаңалықтарымызды аяқтаймыз. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Амандықта жүздескенше.